30 жыл бұрын жазылған драмалық дастан театрда сахналанды. Елордадағы жастар театры мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Нұрлан Оразалиннің «Қарағазан ғасыр» шығармасын ықшамдап көрермен назарына ұсынды. Тұсауы кесілген жаңа спектакльдің режиссері Нұрғанат Жақыппай. Тарихи туындыда өткен ғасырда қоғам толғандырған мәселе көрініс тапқан. Туынды жайлы толығырақ тілшіміз сабақтайды. Жаңа қойылымды тамашалауға көрермен көп жиналды. Жастар театрының шығармашылық ұжымымен қоюшы режиссер, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрғанат Жақыппай, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Нұрлан Оразалиннің «Қарағазан ғасыр» драмалық дастанын өнер бағалар қауымның өң бойын шымырлататындай етіп сахналады. Шығармада ғасырлар бойы адам баласы мен қоғам арылмай келе жатқан сатқындық, екіжүзділік, күншілдік, қызғаныш пен қатыгездік секілді жаман қасиеттердің салдары көрсетіледі. Бұл шығарманың негізі ақ пен қараның, қараңғы мен жарықтың, қоғамдық формациялардың, жаңағы бір әулеттің жағдайын, бір әулеттің тағдырын алып отырып, әлгі бұның оқиғалары, бұның жалпы бірнеше параллелдерден тұрады. Мұна өз сахна дегенде менің ұғымымда мұнда әлгі ұсақ түйек деген болмайды. Соның бәрі орын-орында көрерменге байланысты, қазір жеңіл-желпі дүниелерден гөрі осындай ойлы шығармалар біздің жастарымызға көбірек келсе, көбірек жаңағы сандасына сәуле түсіретін. Саясат пен қоғамның зарғайғысы Қасымның және оның анасы Айшаның, Едіге қарт пен Иіс кемпірдің зұлым жендет қозбақтың бейнесі арқылы беріледі. Қазақ даласында болған азамат соғысы, мал мүлікті тәркілеу, саяси қуғын сүргін зардабы суреттеледі. Драматургиялық тұрғыдан ерекшелігі басынан соңына дейін диалогтар мен монологтардан тұрады. Мән мағынасы да салмақты, сөздерді сүбелі туындыны сахнада жоғары деңгейде алып шығу оңай емес. Алайда қоюшы режиссердің де, көрермендердің де көңілінен шыққандай. Әрине, жүрек қобалжып, есің шығады ғой, бірдеңе шығарғанды ол. Балаң секілді өмірге келген, келетін балаң секілді. Халықтың сілтедейтін тыңдағанына қарағанда, ұнады ғой, ешкім шығып кетпеді, ешкім өктеп ұйықтап қалған ешкім болмады. Әсер етті ғой деп ойлаймын. Өйткені бұл жастардың аузынан шығып тұр ғой. Драмалық қойылым қатыгездік пен қулық, сатқындықты таза ой, ізгі ниет қана жеңетінін дәлелдеумен түйінделеді. Ештеңе мәңгі емес екенін түбі, ажалдың жезұшты жебесі әркімге қадалатынын бүгінгі ұрпақтың санасына салмақтайды. Жасаған жамандық үшін жұмыр басты пенде жауап беретінін ұмытпауға шақырады. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ренат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.